Не алды? Жеш көтті ма? Қысын құтты озын. Қандай құс? Шатын құс емес. А, біреу тауға келді ма? Дүйсен ей. Мә. Қоял. Ек қоялындар. Ят тоққап жүрмесін тағы да. Апам бір тегі мұна тойына. Кенжесіз болғаннан кейін бе шашылайын дедім. Адам көп дейді ғой тек. Тош үйлендіреміз бе? Мына хабары жоқ қой. Кімнің? Ел. Мен үйленейін деп отырмын ба не? Ән? Әлі білмейді. Сен бар жеңгелеріңе бар, бәрін түсіндіреді. Бар. Бала ғой әлі. Ертең ана қыз мынаны жұлып жейді ау. Қоя бер, қорықпаш. Орманнан қорқан отынсыз қалады дейді. Біздің міндетіміз главный осыны үйлендіріп құтылайықшы болды. Ары қарай өзі пешенесін көреді. Е, қойдың семізін ал. Семіз қоймен тірлік бітсе мейлі ғой. Мен енді саған жайдан жай звондамаймын ғой енді. Иә. Е, күлпеш. Осындай Асқар. Үй жаққа өтсем мен саған түсіндіріп айтамын бәрін. Ай, ертеңді күтіп отыратын уақыт жоқ менде, срочный жағдай. Болды, болды. Я, кішкене уақыт тапсайшы, давай. Не болды? Мен үйленейін деп жатырмын ба? Саған үйленсең болды ма? Кімге үйленіп жатсың, не важно ма? Кімге енді айтсай? Кімді тан көрген бе едің? Саматтың балдызын көрдің ба? Оның үш балдызы бар ғой. Ой, бәле. Үндемей жүр, бәрі көзбен сканировать етіп жүрмін десе, иә? Сен оны көрмегенсің. Анау Жәмиләнің бөлесің десе екен ол. Бөле? Егер екеуің танысып, бәрі бір-біріңе ұнап, бәрі күшті болып жатса бар ғой, үйдегілердің бәрі бет ашарға сақадай сай болып отыр. Танысырса енді? Жо, тоқта. Бұрынғыдай таныспаймыз енді, Нәкуне. Бұрынғыдай танысқаннан мүйіз шығатын болса, екеумізге қарағайдай болып шығатын еді. Енді бәрі басқаша болады, басқаша танысамыз. Қалай? Сен мен айтқанымды істеп жүре берсе болды ғой, өзім қатырамын ғой бәрі. Бісміллә. Әй, мыналардың бәрі қайда кеткен? Апа, азан мен өзіңіз жұмсап қуып жібердіңіз ғой тырқыратып. Десең қойға кетті. Жексен картасынан ақша алуға кетті. Иә. Күлпаш пен Нәкуней бар емес пе, қыз көруге кетті апа. А мен сіздің секретаршыңыз болып қалдым. Ә, мейлі. Құдай қаласа, Нәкунейімді үйлендірсем, арқамнан бір ауыр жүк түсіреді ау. Апа, келінге орамалды кім жабады? Сен жабасың. Сенің жолың ғой. Егіз Заринаның жолы ғой, апа. Ой, Зарина біреуге орамал жаппай-ақ, алдымен өзі орамал тағып үйренсін ол. Сенің жолың болды, сен жабасың. Рахмет, апа. Бейсен ренжіп қалмаса болды, көңіліне кеп. Бейсен өзінен көрсін. Ана қатынына осы уақытқа дейін бір орамал тартқыза алмаған. Әй, Самат, мен бажа болып отсаң жаман болмас. Жәмиләй жүр ғой. Сен осы арада қал. Осы арадан бақылайтын боласың қызды, жарай ма? Мен берірақ сәл жақындатуға тырысамын ғой. Қалғалақты бірдеңе бүлдіріп қойма, көрініп қалма, жарай ма? Тас қыламын ғой, человек не бедің көңіл ғой. Все, көреміз қазір, кеттім. Әй, Жәмилә, қалайсың әй? Е, сәлем, Күлпеш, жақсы өтіп. Кел. Қалай банкілерің жауап үлгердіңдер ма? Үлгердік, ана сіңілімге дұрыс болды ғой, е, бірақ бітіріп алдық банкілерін. Дұрыс болды, е, дұрыс болды. Әнді сіңілің қайтып кетті ма не? Жоқ, қайтқан жоқ. Бірек күн тағы қалсын дедім да, дұрыс ба? Қымыз ішіп, таза ауада демалып, ше? Дұрыс қой, конечно, дұрыс қой. Біздің үйден барып іше берсін, білесің ғой, қымыз жетеді. Тегін. Күлпеш, дұрыс болар еді, ше? Болды. Онда таныстырайын да сен. Иә, таныстырсайшы сіңіліңді ойбай. Гүлдана. Гүлдана. Ал вообще. Келе ғойшы сіңілім, мында келші. Күлпеш, танысып қой. Бұл менің бөле сіңілім Гүлдана.
Саламатсыз ба? Сәлеметсің, өте қуаныштым. Бұл біздің ауылымыздың ең көрікті, ең красавицасы, біздің сырласымыз әрі подружкамыз Күлпәш. Ай, Гүлдана, ақыр Жәмиләнің сіңлісі екенсің, менің де сіңлімсің енді сен. Үйге кіріп, ұялмай барып, қымыз ішіп, айран ішіп, құрт жеп, үйге күліп келіп тұр. Сәл бер тұрайықшы құрсын. Мына жерде көлеңке екен, мына жер жақсы. Не, Жәмилә, кешке Самат бар, Құдаша бар, бәріңді мен қонаққа шақыруға келдім негізі. Жоға, қой беріңіз, ыңғайсыз болар, әуре болмаңыздар. Қой, ыңғайсыз, ыңғайсыз деп қазақылығымыздан айырылып қалатын болдық қой. Көрші ақсы деген болады. Енді Жәмилән сіңлісі болсаң, менің де сіңілімсің ғой болды. Үйге барып қымыз ішіп тұр қайта. Мен бай етейін, кешке сенің құрметіңе, Құдашаның құрметіне Жәмилә, дастархан жаямыз. Никакой отказ не принимается. Ой, Күлпәш, қадалған жерден қан алмай қоймайсың ғой. Жарайды, барамыз кешке. Кешке жолығамыз онда. Ал, мен кетейін. Жақсы. Жақсы. Кешке кетейін. Әй, шай ішпедің ба? Кейін ішеміз, уақыт жоқ. Жақсы, кешке. Жүр, онда шығарып салайын. Қой. Қой бер, өзім келген ізіме қайта беремін. Онда кешке жолығамыз. Кешке дейін, жақсы. Әпше, өзі сондай ақ көңіл сияқты. Местами. Қалай, көрдің ба? Мощный ғой. Ұнады ма? Ұнады. Таныстыршы. Ай, қазір емес, асықпа дедім ғой саған. Бұл жолы бәрі басқаша болады, Накондай. Бұл жолы қыздың өзі саған келеді танысуға. Кеттік. Өлтіресің қазір. Сол шырының үйіне барсам, баяғы өтіп кеткенді айтып, әлі күліп отыр ғой. Тұра, апа айтады ғой маған. Ой, бірмай, апаларың сен деді, бір жамандамайды, үнемі мақтап жүреді деді ғой. Рахмет сізге. Ай, бір қызық болған еді сонда өзі. Армысыз апа, қалай жеңеше? Ай, асқар балам, кел, төрлетсінші. Рахмет, анау істейін. Күлпәш жеңгем жоқ па? Жәйші іздеп жүрсің ба? Білмеймін ғой, срочно жетші деді ғой жеңешем. Менің әнші бала маңдайын депті ғой. Қазіргіні сізді айтып отыр едік. Кел. Жақсы, жақсы. Әй, Асқар есінде ба, баяғыда қатын кетіп қала жаздаған кезде мен алып қалып. Иә. Қарыздармын жеңеше деген ғой. Сол қарыздан құтылатын кез келді. Болды ғой жеңеше, любой каприз ғой. Мен саған басынан түсіндіріп айтайын. Жүріңіз. Қазір мен де шай ішем. Әй, не болып жатыр өзі? Ой, үндемеңіз, гитлерский план. Гитлерский план деп жеңіліп қалып жүрмеңдер, гитлерский. Апа, ойымдамаңыз, Күлпәш кірісіпті ғой. Білесіз ғой, бір нәрсені бастаса до конца бітіретін. Келгесін бәрін түсіндіріп айтып береді. Күшті ойын деп тұр, ә? Ұнады ма? Иә. Әй, бопты. Әйтеуір мен сендерге сендім. Ә, ең бас сен білдіріп жүрмеші, Накуной. Главный рөлдесің сен. Мен бұрынғы Накуной емеспін. Ойбай, тыныш бол, тыныш. Мына білгіштер білсе қазір мазақтап, кекетіп, ақыл айтып бәле болады. Нені? Іштеңе? Іштеңе менен бір бәле жақсырып отырсыңдар ғой. Сен араласпа, өзіміз білеміз. Ой, араласпа деп. Білем ғой сендердің тірліктеріңді. Соңында бітіре алмай қалып әйтеуір маған келіп жүрмеңдер, жалынып мына осылай болып қалды деп. Құдай сақтасын, саған ісімізді түсірмесін. Өзіміз ақ шешеміз. Әй, католик, бір минутқа шығып кетші әңгіме бар. Тез. Мен бара алмаймын, дүшен. Біз қонақ күтейін деп жатырмыз ғой, менің қолым босамайды. Иә. Кім шақырды? Ана Самат пен Жәмиләні қонаққа шақырдым бүгін. Солар шақыру керек пе екен? Ысқырсаң жетіп келеді ғой. Әй, онда нең бар сенің? Мен шақырғым келді ма? Шақырдым. Болды. Католик, жүрші деймін 5 минутқа. Әңгіме бар дедік қой. Тіс. Бұл. Не срочный ма? Срочный. Қазір менен сұрайды. Айтпа. Кекетіп бәле болады сосын. Айтпаймын. Жағаласып планымызды быт-шыт қылады. Кейін біратла айтамыз. Иә. Жексен хабарласты апа. Иә, айтпақшы, не істепті ол? Ақшасын алыпты, қазір кеп қалатын шығар енді. Жақсы болды. Құдай қаласа, иә.
Нақонай, сенен дайындал. Тура мен айтқаным жасайтын болсаң ба, ана қыз алақаныңда отыратын болады. Тас қылам. Болдым, молодец. Мына мыйларыңа қақтан келіп жүр мына. Сендер осы трюкпен кейін түсіреді, осыдан босқа өрелен. Адам мазасына бот барар. Айттым ғой, кекетуден басқа не біледі бұл? Айтқан жоқпын. Ана шалбарым үтіктеп берші деді. Үтіктеп бер енді. Шалбар үтіктегенге сонша көле ме? Ту! О! Сіңлің келіп өліп талып жұмыстарың бәрін бітіріп алатсың ба? Ойбай, күлпаш, сен бүгін біздің үйге жиілеттің ғой тегі? Ай, жиілеткен ана бие сауға бара жатқан. Соны кімді Гүлдананы алып кетейін дедім өзіммен бірге. Ана саумалды ыстықтай ішсін дедім да. Ем ғой, ыстықтай ішсе ем болады ғой негізі. Күлпаш, мен де алып кетші, мен де саумалды ішейінші, асқазаным жоқ ауырып, не то болып жүрші. Не ғой? Асқазанға негізі ыстықтай ішуге болмайды ғой. Асқазанға жылдай болмайды, оған керісінше суытып ішу керек оған. Суытып әкеп беремін ғой, уайымдамай. Мұздай әкеп бересің, иә? Қайтесің, әуре болып мен әкеп беремін ғой. Саламатсыз ба? Ой, сәлем, қалайсың? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Жақсы, рахмет. Ту, келгеліс әпкең жұмсап атқан шығар тек қана, иә? Ауыл мен де таныстырмаған шығар бұл сені. Ол рас, иә. Құр, таста. Құр, өзің істеп ал, Жәмила. Сен менімен бірге биеге барып келейік екеміз. Бие сауып, әрі ауылды таныстырамын сені, иә? Біз келеміз қазір. Онда сендер келгенше мен блинчик пісіріп қояйын да, варенье мен шай ішеміз блинчик. Сүйтші, сен күшті істейсіңші блинчикті. Давайте. Иә, біздің әпшенің блинчигі өте дәмді. Иә. Сонда 13-ші ғасырда отырарда канализация болған ба? Иә. Ал Еуропа елдері ол кезде өте лас болған. Сол үшін де чума, оба деген аурулар өте көп тараған осы жақта. Біз қайдан білейік? Бізге бәрін үйреткен орыс екен деп мәз болып жүрміз ғой. Ой, енді саясат қой жеңге. Иә. Мәссаған. Дауысы неткен әдемі? Табиғатпен керемет үйлеседі екен, иә? Менің қайным ғой. Нақонай. Нақонай? Аты. Анда-санда үстіп әндететін бар енді. Абла ясмас арханың сарай белі. Жақында ашы кетсі? Қой, қой, қосын. Ашуына тиіп алармыз. Ашу жаман. Мінез яңдау өз сондай. Бір сөзді жігіт өте. Ойда. Қара көліңе. Болт, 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 болт. Әй, болт, тоқтат. Қыз кетіп қаладым болды. Ух, рахмет. Осы ғой. Ерке бала, жылқыларың түгел ме екен? Мынау құдаша мен таныс болыңыз. Есімі Гүлдана. Саматтың балдызы. Ана биені сауып болсаң, құлындарды бозады сол. Иә, иә, әрине, ерке бала. Өзі сондай мінезі ауыр. Көп сөйлегенде ұнатпайды ше. Бірақ іспен көрсеткенде жақсы көреді. Мінезі қанша ауыр болса да бар ғой. Өте бір сондай мейірімді, әділ, мәдениетті. Жінше, бие сауайықта. Ай, иә. Әй, тамағың дайын бе өзі? Иә. Кешігіп қалып құрсын Жәмиләға күлкі болып. Ауылдың бәріне өзі қылады. Вай, сендер уайымдап қалдық қой, алыс жерден келатыр деп. Не болды екен сонша кешігіп кеттіңдер? Енді қазақ болғаннан кейін ерте келуге ұялдық та. Дана, қалай, ауыл ұнады ма? Иә, ауылдарыңыз қатты ұнады. Қатты ұнаған соншалық терең дем алып, бір марғайып қалдым ғой. Біздің ауыл сондай, келген адам кеткісі келмей қалады. Көшіп кетті ғой көйлегіне дейін. Көз тимесін, көз тимесін. Біз құрғол келмек деп сендерге сыйлық алып келдік.
Ой, рахмет. Бізден подарка. Әуре болмай қоймадың ба енді? Жарайды. Ай, үйге кіріңдер болды. Кіріңдер. Күтіп қалды дейді так та. Жүрек. Тана. Жүрекіміз да көрсе. Кешке дейсіңдер, қалайсың каталог не істеп жатсың? Сеған бір күшті әңгіме айтып берейінші мен. Осы бір жерлерде тұқынша орны бар өзінің отыратын. Біз бара алмаймыз енді. Ашуына жаман. Наконай. Ерке бала. Тамақ ішеміз, тамақ. Мен қазір фонарик алып келейінші, сен тұра тұр. Қазір, тез. Мұнда не істеп тұрсыз? Фонарик күттім. Фонарик? Иә. Ой, бұл! Мәс саған! Жұлдыздар жерге шашылғандай болып тұр ғой? Ия. Тоңбадыңыз ба? Ия, аздап. Рахмет сізге. Білесіз бе, сіз әнді керемет айтады екенсіз. Енді оқтатекте әу дейтініміз бар. Қазірді айтып беріңізші. Егер қиын болмаса. Домбыра жоқ қой? Домбырасызды айта беріңіз. Сіздің даусыңыз табиғатпен керемет үйлеседі. Шын ба? Иә. Мына шынды өліп айтайын деп жатыр ма? Наконай! Наконай! Әй, Наконай! Наконай! Ой-ой! Мен мына жақта жөнді боп фонарик іздеп жүрсем, мына жерді Лас-Вегас қылып қойыпсыңдар ғой. Жүріңдер тамақ ішейік, иә? Тамаққа жүріңдер. Наконай, тамаққа. Бізді тамаққа шақырып отыр. Жарайды, онда әнді бірде айтып берерсіз, иә? Жарайды. Тек ұмыт кетпеңіз. Жарайды. Жүріңіз. Наконай, тамаққа. Қайырлы таң. Ой, рахмет. Қайырлы болсын. Бет ажарға дайындық қалай? Ертерік бар, бет қолым жоқ. Тез сізге шайыншы. Бұлай елейміз. Қораның атын сылау керек. Сылап сындар ертерек. Қайтесіндер есі қораның атын сылап? Кім көріп атыр, ешкімге көрінбейді. Или сиырларыңа құда түсіп келейін деп жатыр ма? Қақтан білесің қандай сиыр екен? Мен тұрмаймын мынада, десін есесі. Бет ажар ше? Қандай бет ажар? Ауылда бет ажар ойнады міне. Мен бет ажарым ше? Немене бетіңді ашып, ауылда кімге бетіңді көрсете алмай жүрсің? Бетім болғанда Гүлдана ше? Қандай Гүлдана, Наконай? Саматтың балдызы ше? Саматта балдызы бар ма не? Білмеймін. Саматта балдызы жоқ қой? Қудың сен ше? Наконда түс көрген ғой. Сондай болады ғой, сен түс көргенсің ғой. Оң мен түсін ажырта алмайтындай болады ғой, сондай түс көресің ғой. Болады. Сенде болған ба күн пе? Күнде болады ғой. Үрін жақсы не достар? Балмалары бір ғой. Диагнозын точно қойды ғой. Қандай түс көрдің? Қандай түс көрген? Бұл Наконай Саматтың жоқ балдызымен танысқан. Сөйтіп қол байласып үйленіп бет ажарға дайындалып жатқан кезде оянып кеткен да. Сөйтіп біздің миды ашытып отырды. Қора бар, қорасыла. Әзілдемеңдер. Апа, не деп тұр мыналар? Наконай, түс көрген шығарсың, айналайын. Болды. Екі күн түс көрмейін жармен. Болды, бар, мұздай шығып беті қолыңды жуып, есін киесін. Бар. Шынмен түс көрген ба мен? Түсінде бізді көрген жоқсың ба? Түсінде бізді де көрген шығарсың, айтып берсей. Жоқ әлі. Гүлдана!
Şimdi de böyle ister mi? Gülden av, kazaklı cahsız söz var koy. Şişesini görüp, kızını al degen. Ay, o sözün bizge de katısı var. Şişesini görüp, balasına ti degen. Eğer sen de nakon emin iki oğun çarası bıçatsan da, bizden apam seni alakhanına sal jürer et. Ya, apam son da jaksı adam jenge. De jaksı adam. Nakon ayda keremet jigit. Ya. Bırak jenge, biles ba men bir kupiyan bar et. Kanday kupiyan? Menin özüm süygenim bar. Şimdi o süygen degen bärimde de bolgan go, bärimizde bolgan, bırak endi. O uaqtça närse go endi. Üydegiler onu dürüst kabıldamagандыктан da biz süygen mekeuimiz jasırın türde nekemizi de kıyıp koygan edik. Neke kıyıp koydun? Jamila apkeme son aytuu üçin kelgen go alga. Men oylaym Nakunayga öte keremet kız jolugat dep. Себеби ол сондай ақ көңіл жігіт. Сіз де жақсы адамсыз. Иә. Рахмет. Нақонайға не айтам мен енді? Не болды? Не болғанда енді. В общем, былай Нақонай. Мен сүйіп қаппын ба? Енді сүйгенде. Сездім ғой мен. Сездім оны. Бір көргеннен сездім. Ана бауының жарығымен қоса көзі де жанып кетті ғой. Ай, бір басқаша бір махаббат болып отыр жүрегімде. Бұрын соңды мындай болмаған. Ай. Күлпаш. Рахмет саған. Sen benim canaşırımsın mı? Bu jaksalımda ömür boyu umutpayım. Altınım sol, janım sol, brilliantım. Rahmet. Bunu bas ben getip de. Ne isteyim bunu? Қайтып айтам, бұған қайтып жеткізем. Маған срочно десем, мен ақылдасу керек. Сенсе де, сенбесе де бар ғой, мына тілікті аяғына дейін апару керек. Кеше ғана ізін жинадыңдар ма заттарды? Кімге Самат пен Жәмиләге ескердіңдер? Бауды жинадың ба? Жоқ, Саматқа да Жәмиләге айтып қойдым тапсырып. Сосын бармес па, бүкіл светтердің бәрін жинап таптына тығып қойдым, зыңғып қойдым. Бопты. Жүрегім ауырып отыр менің. Мына сендердің өтіріктеріңе қосылам деп екі есе ауырып отыр. Байымдамаңыз шапа. Енді біз әдейі істеп отырық па соны? Балаңыздың игілігі үшін істеп отырық. Ертең оның өзінің жүрегі ауырады ертең. Иә, точно ауыратын еді ол, қатты қиналатын еді. Мен көрдім ғой, қалай ғашық болған. Негізі ана кімде Гүлдана да жақсы қыз еді. Ой, мощный қыз ғой. Ей, бірек кім меңзең болады, кейін ұмытып кетеді. Бопты. Нақонайға бармес па, срочно қыз табу керек апа. Иә, иә, иә. Сөйтіңдер, ей. Табыңдар. Уайымдамаңыз апа. Ең бастысы өз өзіңізге қараңызшы. Уайымдамаңыз. Ой, жігіт адам ғой. Көтереді. Ет жұмыстың бәрі әдірем қасында. Осы мәселеге бар ғой, бел шешіп кірсек. Күлбаш. Қатарып дейсен, кірсіңдер енді мәселеге. Болды. Ой, әлі бар ғой апа. Не ашып қалады қайсысына? Көрдіңіз ба? Қыздар деген көп. Әлі алдыңызға карта құсатып, шаш береміз қызды. Таңдайсыз. Міне деп. Келесі жол бар ғой, жақсылап ана қызды зерттеп, әдемілеп, серьезно кіріспесек болмайды. Қайта-қайта Нақонай сендіре алмаймыз, түс көрдің деп. Иә. Шынында да мен түс көргенмін ба? Сонда Гүлданам менің түсімде көрген ғажайым болғаны ғой. О, Құдай, неме көтті мұны? Үш күн бойы түс көрген ба сонда?